Баршаңызға сәлем, қымбатты менің оқырмандарым және арнамның қонақтары. Мен бүгін сіздердің назарларыңызға жазушы Ақберен Елгезектің болмаған балалық шақ әңгімесінің екінші бөлімін бастайтын боламын. Бүгінгі тыңдайтын әңгімелеріңіз Атамекенге оралу. Қалаңның үйі Үржардың ең шетінде орналасқан Аэродромная көшесінде болатын. Көшенің Аэродромная деп аталуы оның Үржардың әуежайына жақын орналасқандығына байланысты. Біз сол әуежайдың үлкен алаңында ойнауды жақсы көруші едік. Жан жағынан мал кірмеу үшін терең қылып ор қазып тастаған. Сол орда біз ұрланып, шылым шегіп, отқа картоп пісіріп, уақытымызды мәз-майрам өткізетінбіз. Ордың үйілген топырағының үстінде міндетті түрде бір қарауылымыз сырттан келіп қалуы ықтимал қауіпті бақылауда ұстайтын. Олар картоп піскесін немесе ішке сормай, түтінін сыртқа үрлеп шегетін, темекіміз біткен кезде ауысып тұрушы еді. Сондай бір қызықты күндердің бірінде біз әдеттегідей көңіл көтеріп отырғанбыз. Қарауылымыз Бәшөннің қатын Шынар келе жатыр деп айқай салды. Үрпейсе қалып сыртқа шықтық. Қара көйлегінің етегі желбіреп, бір қолында шыбығы бар, біздің отырған жақтағы бағытқа алып шынымен де Шынар келе жатыр. Шынар қалаңның келіні, еркек қатын, тұла бойы енесі мәстен сияқты қара. Мінезін адам ұғып болмайды. Қара дүрсін дөрекі. Мен бұл кісіден оқта-текте таяқ жеп тұратынмын. Менің бақытыма орай Шынар бірақ біздің үйде тұрмайтын. Дегенмен келген сайын бір ілік іздеп мені шымшып түйіп қалудың ретін қалт жібермейтін. Қысқасы, Шынар келе жатыр. Ей, қу жетімек, сені іздемеген жерім жоқ. Не қылып отырсың мына өңкей хулиганның арасында деп Шынар маған бірден дүрсе қоя берді. Содан кейін қолымнан ұстаған күйі үйге дедеңдетіп ертіп кетті. Жол бойы бірдемелерді айтып келе жатыр. Көбісі есімде жоқ. Сөйтсем, мені тауып алып келуге шешем жұмсапты. Айналайын-ау, қайда жүрсің? Іздемеген жеріміз жоқ қой сені, деді шешем мені көре сала. Әуежайда жер сағыз тердік. Иә, саған, көк түтіннің арасында отыр, наша шегіп отырау деймін, деп мені тапқаннан мақтанып тұрған Шынар сөзге араласты. Қой абысын, Құдай атқыр, нашасы несі? Менің балам наша түгелі темекін де тартпайды. Бостан босқа жала жаппа деп шешем мені қорғаштап жатыр. Шешемнің сөзіне Шынар дүрдек ерінің астыңғысын сылп еткізді де көлеңке тұрған төсекті сықырлата үстіне бары салмағымен құлай кетті. Шешем мені үйге алып кірді. Залдағы ескі құсқы шәлі орамалға оралған, иісі мүңкіген бір киімдер алып шығып жатыр. Үйіншек-түйіншектен маған кигізетін ештеңе таппаған шешем жаным айлап жерге отыра қалды. Сосын маған ұзақ қарап отырды да, сені іздеп Шұбартаудан әкеңнің туыстары кепті, деп үстіме жай түсіргендей хабар айтты. Мен аң-таңмын. Әкемнің туыстары? Ол кімдер? Менде несі бар? Бұл бір секундта басымда жүгіріп өткен сұрақтар. Шешем орнынан тұрып, мені бауырына басты. Үлкен ағаңның үйіне түсіпті таңертең. Сені күтіп отыр. Қазір дүкенге барып, саған дұрыс киім аламыз да, Бақыттың үйіне барамыз, деді шешем. Дауысы біртүрлі тарғылданып шықты. Олар кімдер, мама? Сенің папаңның ағасы мен қарындасы келіпті. Сен оларға менің жағдайым жаман емес, сабағымды жақсы оқып жүрмін деп айт. Жарай ма құлыным? Жарайды, мама. Біз универмагқа барып, маған су жаңа шалбар мен алдында жолбарыстың суреті бар футболка алдық. Шікірейіп киініп алған. Мен осының бәрін достарыма көрсеткім келіп ақ тұр. Бірақ қазір емес. Қазір мені күтіп отырған туысқандарға бару керек. Сосын да үлгерем ғой. Бақыттың үйіне кіре бере айқай естілді. Біреу елдің жер-жебіріне жетіп ұрсып отыр екен. Мына қуатты дауыстың иесі әкемнің ағасы Орынғали екен. Үйге кірер кірмесімді білмей,
айғайға басып отырған адамнан кәдімгідей шошып, үрейлене қарап, босағада сөстейіп қалдым. Анау маған тіпті қарағысы да жоқ. Үстелді тоқпақтап, елдің бәрін ысқыртып боқтап отыр. Әкемнің ағасы дегеніміз міне осы Орынғали. Егде тартып қалған кісі екен. Денесі төртбақтау келген, мойны жуан, құлағы қалқиған, шашы селдіреп үлгірген шайпау біреу. Мінезі шәлкес екен, жымқырылған жіңішке еріндері де айтып тұр. Желке түсі 4 бөлікке бөлінген, ортасынан жалт-жұлт етіп мөлдіреген тері көрінеді. Қолдары ауыр екен. Ұрған сайын үстелдің аяқтары тұрған жерінен айнып кетіп жатыр. Көздері бақырайған, мұрны тәмпіш. Дауысы сұмдық қатты шығатын көк долының нақ өзі. Әй, қу бақыт, әлгі бала қайда? Міне, алдарыңызда тұр ғой, Өреке. Қайсы? Мынау тыриған сары шымшық па? Иә, Өреке, ақбереніңіз осы ғой. Ойбай, ойбай, қай бетімді шымшиын, ойбай. Мынау өлуге шақ қалыпты ғой, ойбай. Өлексе ғой мынауың. Өреке, енді бала болғасын ойнай. Кет, сандалмай, қу бақыт. Баламды өлтіруге айналыпсыңдар. Сендердің екі аяқтарыңды ма? Бәлем, бір етікке тығып, түрмеде шіртіп өлтірем. Өңкей, безбүйрек, оңбағандар. Өреке, қойыңыз енді. Қоймаймын дегесін қоймаймын. Ал қайтесің? Деп басын үстелге ек ұрды. Мен шегіншектей бердім. Кенет Өрекеміз әй айналайын келе ғой деп мені өзіне жылқи тартты. Мен баж жете қалып шешеме ұмтылдым. Өрекеңнің мені жіберетін түрі жоқ. Қолымда мытып өлтіріп баратыр. Жүрегім дүрсілдеп тырбаңдап жатырмын. Оған Өрекең қоймайды. Құшағына басып, сілекейін жағып сүйе бастады. Онысы ұрғанмен бірдей сияқты екен. Менің бетіме еріндерін әдейі батырып сүйіп жатқандай. Ерінде де күш болады екен-ау деп, мен де уақытты босқа жібермей ойлап жатырмын. Мені сүю кезегі әкемнің қарындасы Жайнаға жетті. Ол кісі Өрекеңдей дөрекілік көрсетпей, емірене сүйді. Жайнадан кейін мені Өрекеңнің баласы құшақтады. Айдарханның жасы 26-ға келген, сұңғақ бойлы, сымбатты жігіт екен. Үстіне сол кезде мода киім Адидас костюмын киіп алыпты. Басында қалаңның інілерінің, басындағы бейсболкада әдемі кепка, қолында сағат. Өрекеңнің баласымен тез тіл табысып кеттім. Себебі Айдархан сол кештен бастап бізбен бірге жүр деп мені үгіттей бастады. Уәделері керемет еді. Мен шынымды айтсам, ана шалдан қатты сескеніп қалғам. Өйткені Өрекең маған қалаңнан да жындылау көрінді. Мынаның үйіне кетсем, тіпті оңбаймын ғой деп ішімнен өзімше топшылаймын кеп. Сондықтан да Айдарханның үгіттеуіне көнбей жүрмін. Айдархан мені Алматымен алды. Алматыны көру деген мен үшін ешқашан орындалмайтын арман еді ғой, шіркін. Теледидардан ғана көреміз. Сол кездегі Астана, Алматыда тұратын адамдар күн жүйесінен бөлек орналасқан планеталарда тұратын тіршілік иелері секілді елестейтін. Оның үстіне менің кіндік қамым тамған шаһар. Туған жердің өзіне тарту қасиеті болады. Ол да өз кезегінде Айдарханға көмектесіп жатыр. Сонымен мен шешеме Орынғалидың қолына кетем деп қиғылық салдым. Орынғалидың да келген шаруасы мені алып кетіп, өсіріп ел қатарына қосу екен. Қанша айтқанмен әкем екеуі ағайынды. Есін енді жинаған Өрекен інісінің үрім бұтағын түгендеуді мұрат тұтыпты. Есін енді жинаған деп отыруым, Орынғали өмір бақи жетім асыраумен келеді. Жұбайынан ерте айырылған ол, тағдырдың талайына көніп, қалған ғұмырын бала шағасын асырауға арнаған хас еркек. Мұнысын хош көрген Тәңірім, оған дәулетті де аямай бере салған. Дәулет пен бақты Құдай тегін бермейді. Күн түн демей еңбек еткен Орынғалидан
Мал да, ақша да үзілмеген екен. Бір ауданның білдей Загатайвителі. Шұбартау ауданының сыйлы азаматтарының бірі. Ала жаздай тері, сүйек, жүн жинап, қойшыларды аралап жүріп, шаруасын дөңгелетіп алған екен. Қазір зейнетке шыққан бір әулеттің көш басшысы. Балаларының бір сыпырасын әкем тірі кезінде оқуға түсірген көрінеді. Солардың бір қатары Алматыда тұрады, біздің үйде. Сонымен не керек, мен Шұбартауға, ата-бабам мекен еткен жерге кететін болдым. Шешем жылап сықтап жүріп, киім-кешегімді жинап, батасын беріп шығарып салды. Міне, біз сап-сары пасек автобусымен, сап-сары мидай даламен Шұбартауға тартып келеміз. Орекеңді мен бірден ата деп атайтын болдым. Жол бойы шешемнің қолында өткен өмірімді тергеумен болды. Мен қалаң туралы тіс жарғам жоқ. Оны бірақ көпті көрген Орекең үржардағы тыңшыларынан біліп алған екен. Кейін айтып беруге тура келді. Жолда атам болашақ арманымды да сұрап қояды. Акошжан, өскенде кім боласың? Қойшы болам, ата. Көтек, не дейді? Қойшы болған несі? Қойшылар бай болады ғой. Ата сойса еті бар, сатса ақшасы бар. Мәс саған, мынау адам болмайтын бала болайын деп тұр ғой. Ұқсамасаң тумағыр. Мынау әкесіне тартпаған екен, деп атам ауыр-ауыр күрсініп қояды. Әкем туралы бір ауыз сөз. Марқұм әкем жастайынан алғыр, білімге құштар болып өсіп, алғашқы жоғарғы білімді Семейдегі Мұхтар Әуезов атындағы педагогикалық училищені бітіріпті. Қазақ тілі мен әдебиетінің маманы. Шешем мен сол оқу орнында қатар оқып, жанұя құрады. Сүйенері жалғыз Орынғали. Әкемнің азан шақырып қойған есімі Орынбек. Атама ұқсастырып шешелері қойыпты. Кейіннен мінезіне байланысты жора жолдастары оны елгезек деп атап кеткен екен. Бұл әңгімені мен алғаш Орекеңнен естідім. Ауылда жүріп әкем аудандық Шұбартау шұғыласы газетінде редактор қызметін атқарыпты. Әскерден келгесін Алматыға кетіп, Казгуге оқуға түседі. Мен түсе алмай арманда кеткен журфакқа. Тамыз айы. Біз Шұбартаудың Көктал деген ауылындамыз. Мен 12 жастағы қағдес баламын. Бетімнен ешкім қақпайды. Туысқандарымның бәрі мені көруге үйге келіп, мәре сәре болып жүр. Мен жұлдызбын. Не жеймін, не киемін, демеймін. Ішкенім алдымда, ішпегенім артымда. Мұндай май шерпекті көрмеген, мен бақыттан басым айналып шауып жүрмін. Оқырманның уақытын алмау үшін Алматыға барған сапарымды айтуды жөн көрмедім. Әркімнің өз Алматысы бар, сондықтан Алматыдан алған алғашқы әсерлерім біреуді қызықтыра қоймас деп ойладым. Міне, құрметті оқырман, бүгінгі әңгіме осылайша аяқталды. Әңгіменің жалғасын тыңдау үшін арнаға жазылып, қоңыраушаны басып қойсаңыз, менің күнбегін оқып отыратын әңгімемді жіберіп алмай тыңдап отырасыз дегім келеді. Ана тіліміздегі осындай арналардың дамуына сіз болып, біз болып, үлес қоссақ деген өтінішім бар. Сондықтан да менің арнамнан алыстамаңыздар. Мен сіздерді өзімнің арнамда күтетін боламын. Баршаңызға сәлем, қымбатты менің оқырмандарым және арнамның қонақтары. Сіздердің назарларыңызға жазушы Ақберен Елгезектің «Болмаған балалық шақ» атты әңгімесінің 2 бөлімінің жалғасын тыңдайтын боласыздар. Орынғалидың балалары. Жозына айнала қоршап отырған Орынғалидың балалары 7, 2 қыз, 5 ұл, және бірі-бірімен бақталас 4 абысын. Бұл менің жеңгелерім. Олар туралы
және кейін түскен бір жеңгем жөнінде төмен жақта әңгімелейтін боламыз. Шалдан кейінгі отырған ағамның аты Айдар. Ол Орынғалидың Кәкен деген қарындасының баласы. Әйтеуір маған белгісіз жағдайлармен шалдың бауырында өскен. Айдар Орынғалидың тұңғышы есебінде. Еркесі де, серкесі де осы. Алматыдағы біздің үйге ие болып қалғанда осы Айдар. Казгуді бітірген тарихшы. Қазір сауда жасап жүр. Мінезі ауыр көрінгенмен, ұнатқан адамымен күліп ойнауды жек көрмейді. Айдардан кейін қара қолын табаққа салып жіберіп, әңгімесін тауса алмай жатқан ер адам Айдарбек. Айдарбек шалдың үлкен ұлы, кіндігінен тараған нағыз тұңғышы. Алайда бұл екінші бала есебінде. Айдарбектің түрі өз әкесінен де кәрі көрінеді. Май, шашы иығына төгіліп тұрады. Ұзын шашы мода қуғандығынан емес, шаш алдыруға уақыты жетпегендігінен. Көктемде ұстарамен тықырлап алып тастайды да, күзге таман осындай күйге түседі. Жылдағы әдеті, кекештігі бар быдық, бірақ ақ көңіл еңбекқор. Сүйікті жары да, ажырамас досы да, К-700 тракторы. Әзірге үйленбеген. Жасы 30-дан асса да, жанұя құрудан техника айдауды артық көреді. Айдарбек шалға әңгіме айтып отыр. Пәленшекеңнің үйінде қы деді. Шал маған қолана көзін қысып. Қаладағы балалары кеппе деп қояды. Айдарбек басын шайқады. Құдығы кеуіп қаппа деп қояды тағы да шал. Айдарбек басын аласұра шайқады тағы да. Қысыр сиыры қашып па? Олай емес, құдалық келген шығар. Айдарбек мәз болып басын шұлғи бастады. Түсінікті. Шал ауылда кімнің үйінде не болып жатқанын бәрінен бұрын біліп отыратын. Баласын масақ қылып, қалжыңға басып, қинауды ұнатушы еді. Бізге не керек? Күлкі керек. Жамырай күлеміз кеп. Мынау менің осында келуге көндірген Айдархан деген ағам. Ол туралы жоғарыда айттық. Айдармен бірлесіп, сауда жасайтын, алайда айта кетейік. Үйленген, Казгуды бітірген биолог. Шалдың балаларының ішіндегі еті тірісі осы. Бәрін сүйреп жүреді. Ешкіммен қақ соғы жоқ. Өз шаруасына жауапты, жымиып қана жүре беретін адам. Мынау отырған зор тұлғалы жігіт Асқар. Марқұм Асқар менің ең жақсы көретін, мінезі тамаша ағам еді. Ақ көңіл деген сөз оның нағыз жан дүниесін, ашық мінезін аша алмай дал болатын. Сұмдық еңбекқор. Бұл жоқта қораны тазалауға болмайды. Тазалап қойсаң, лаң шығарады. Жұмыс істеуге жаралған робот секілді. Совхоздың жұмысынан айсы қанбай келіп, қорадағы бірдеңелерді қопарыстырып жатқаны әйтеуір. Күлген кезде кісінеп тұрып күледі. Оның әңгімесіне емес, жұрт мұның күлкісіне шек сілесі қататын. Күрделі әңгімелерді түсінбейтін, дарақылау ойет. Рухы пеште шалқағыр бала сияқты болатын. Мына кісі жайлы әңгіме көйлек. Бұл шалдың кенже баласы, Жалын. Атын әкем қойған. Бұл милиция. Үйде де мақтанып, формамен жүріп, елдің мазасын алатын. Бірдеме айтсаң, шиқылдап күле беретін. Шашы мен қас кірпігі сап-сары. Санасы 8-ші сыныптан бері қалай өсуді қаламаған, бірақ өлетін жерін білетін қуақы жігіт. Мен Швартауға келген жылы үйленген. Бір күні Башатастан этаппен аягөзге қылмыскерлерді апарып тастап, Жалын ауылға соғады. Өзі кішкене ішіңкіреп алған. Шал бірден сезді. Сезіп қана қоймай, ең сүйікті баласын таяқ пен боқтықтың астына көмді. Сөйтсе әлгі милиция баласы: «Әй, граждан, маған қол көтеруге болмайды.
мен органмын деп доқ көтеріп қояды. Оған шал одан әрі өршеленіп тоқпақтай берген. Сен сияқты милицияны мына өкіметке мен туып бергем. Ал сотта қағынғыр неме. Одан кейін отырған келіншектің есімі Зәкен. Бұл Орынғалидың үлкен қызы. Беті әлпеті кемпірге ұқсап қалған. Бүкшиіп жүретін, 30-дан енді асқан әйел. Қазақстанның бар алтын қоры осының аузында сияқты көрінетін маған. Тісі түгел саудырап түсіп қалғандықтан, тамақты шайнайтын құралдары алтыннан салдырған болатын. Оған оның дәулеті жететін. Бұл да саудамен айналысады. Әл ауқаты бауырларынан да жоғары болса да, өте сараң адам. Менің оның біреумен адам болып әңгімескен есіме түсіре алмай отырмын. Мына ерте қартайған қыз Зәкеңнің сіңлісі Дәкен. Бұл да Асқар секілді бала сияқты еді. Кейін бір жаққа күйеуге шықты да ғайып болды. Содан бері одан хабар естігем жоқ. Тек есімде қалғаны оның ыр мен с әрпін айта алмайтындығы. Сөйлесе, оны адам баласы түсінбейтіндігі еді. Осы аталған балаларын Орынғали адам ашша алақанында жұмса жұмырғында ұстайтын. 3 мезгіл асын аға жеңгелерім қара шаңырақ Орынғалидың үйінен ішеді. Сосын абысын ажын күн ұзаққа күйеулері жұмыстан келгенше осы үйдің шаруашылығымен айналысатын. Кешкі асты бірі әжуалап, қыран топан күлкінің астында сіңіретін. Күн ұясына батқанда үйлеріне тарайтын. Таңертең тағы да осы үйге жиналатын. Міне, құрметті менің оқырмандарым, бүгінгі әңгімеміз осылайша аяқталды. Әңгіменің жалғасын келесі бөлімде ұсынатын боламын. Егер әңгіме қызықтырса, арнаға жазылып, қоңыраушаны басып, оны қарайтып, үсе деген батырмасын басып қойсаңыз, менің күнбегін шығарып отыратын әңгімемді жіберіп алмай тыңдап отыра аласыз дегім келеді. Қазақ тілді контенттің дамуына сіз болып, біз болып үлес қосайық дегім келеді. Ендеше арнадан алыстамаңыздар. Мен сіздерді өзімнің арнамнан күтетін боламын. Келесі кездескенше күн нұрлы болсын. Қайырлы күн, қымбатты менің оқырмандарым және арнамның қонақтары. Сіздердің назарларыңызға жазушы Ақберен Елгезектің «Болмаған балалық шақ» атты әңгімесінің 2-ші бөлімін жалғастырып ұсынатын боламын. Бүгінгі тыңдайтын әңгімелеріңіз Орынғалидың бауырлары. Орынғали шешесінен тарағандардың үлкені. Одан кейінгісі Кәкен деген қарындасы, сосын менің әкем. Әкемнен кейінгі 2 қыздың аты Кенже Сарқыт пен Жайнагүл. Кенже Сарқыт алтын медальмен мектепті бітіріп, оқуға кетемін деп жүргенде суға ағып қайтыс болыпты. Соңғы 3-еуінің алдағы 2-еуінен әкелері бөлек, шешелері бір. Менің әжем көзі тірісінде өте өжет, сұлу кісі болған деседі жұрт. Соғыстан жары оралмаған соң, менің негізгі атама күйеуге шыққан. Негізгі атам өзінің жанұясын тастамай 2 үйді қатар асырапты. Өзі ферманың бастығы, арғы аталары болыс болған көрінеді. Соғыстан жараланып келген атамды сол кездегі аудан басшылығы кейін совхозға айналған фермаға бастық қылып тағайындапты. Дәл мен сияқты Орынғали шал да өгей әкенің қолында тұрған екен. Бірақ менің басымнан өткен қоқан-лоқыны өгей әкесінен еш көрмеген. Орынғали маған өзі әңгімелеп отырушы еді. Әкеміздің кенже қарындасы Жайнагүл апайымыз сөзге шешен, білімді, мінезі тік адам. Оның 3 қызы бар. 2-еуімен тете өстім. Жездеміз бокстан спорт шебері. Кезінде аудан көлемінде төбелеспен аты шыққан жігіт ағасы. Өзі көңілді жүруді жақсы көретін ақ көңіл кісі.
Бұл жанұядан кіші қарындасым деп, Орынғали еш нәрсесін аямайтын. Біз Жайна апайымыздан бөлек тұрғанымызбен күндіз үнемі бірге бір үйде жүретінбіз. Орынғалидың Кәкен деген қарындасы көк айыл, өте адуанды кісі, мойны ұзын, ыздиып қалған қатын. Құлақтары ауыр алтын сырғаны көп таққандықтан салпиып кеткен. Терлегенде сырғалары ұзын мойнына шашымен бірге қабаттасып, жабысып қалушы еді. Мен оны кобра деп мазақтайтынмын. Кобра демекші, Кәкен үйге келгенде жеңгелерім жыланға арбалған қояндардай жым болатын. Кәкен келіндеріне қырғидай тиетін. Жеңгелерімнің бәріне де Кәкен лақап ат қоюға шебер еді. Кәкеннің 3 қызы, 3 ұлы бар. Бәрі де Кәкеннің дайындығынан өткен, ұстаған жыл балатын пысық, көздегеніне жетпей қоймайтын, қайтпаста қайсар жандар. Орынғалидың жиендері атамның балаларымен қатты бәсекелеседі. Себебі Орынғали балаларына ең соңғы үлгідегі киім кигізіп, қаланың баласы жемейтін тәтті мәттіге тойындырып өсірген. Орынғалидың балалары үйленгенде тойлары да Кәкеннің балаларының тойларындағыдай жұпыны өтпеген еді. Кәкеннің балалары кішкене кезінде молшылықты Орекеңнің балаларымен бірге көріп өсті. Алайда әке өзінікі емес, кей нәрселерден қағылатыны тағы да болу керек. Болмаса, осының бәрі тек бізге әкелінсе деп аңсайтын болса керек. Өсе келе бұл көрсе қызарлық екі ағайын балаларының арасындағы алауыздыққа, көре алмаушылық пен күндестікке алып келді. Менің жеңгелерім. Бердібек Соқпақбаев айтпақшы, менің өмірімде алуан түрлі жеңге көрдім. Бір-біріне мүлде ұқсамайтын менің жеңгелерім бір-бір әлем еді. Қора жақтан шелегін көтеріп келе жатқан қара торы, момын, кішкене сәуегейлігі бар келіншек менің Гүлғайша деген жеңгем. Байғұс жеңгем осыдан бір жыл бұрын қайтыс болды. Жатқан жер жайлы болғыр. Бұл жеңгем өте сабырлы, ешкіммен жұмысы жоқ, адамға арамдығы жоқ әйел еді. Бұл Айдарбектің келіншегі. Өте кеш үйленген ағама тура осындай жар керек болатын. Құдай Орекеңнің тілегін қабыл етті. Кәкен бұған Шолақ Қасқыр деген ат берген. 2 ұл, 2 қыз тауып берген Гүлғайша жасы 40-қа жетпей жүрегі тоқтап, жарық дүниемен қоштасып кетті. Мен оның жерлеуіне бара алмадым. Осы күнге дейін соған қатты өкінем. Маған деген пейілі тым бөлек еді жарықтықтың. Әлі көресіңдер, менің әкешім үлкен адам болады деп айтып отыратын. Бүгін мен жеңгемнің атын Құраннан қалдырмай қосып отырам. Мына жүзі суық, бір бетке қырсық, қисая қалатын шалдуарлау мінезді тарамыс қатын Нәзигүл. Бұл Асқардың әйелі. Жалдан таяқты ең көп жейтін осы жеңгем. Кәкеннен қара темір атағын алған Нәзигүлдің қолдары балғадай. Өзі де үй шаруасынан гөрі даладағы тірлікке мығым болатын. Осының түрін мен неге екенін білмеймін, қалмақтың әйелдеріне ұқсататынмын. Бір түрлі қазаққа келіңкіремейтін келбеті бар еді. Ғалия, Алматының Талғар деген ауданның тумасы. Топ-томпақ, момын, алайда жуастан жуан шығады демекші. Жеңгелерімнің арасындағы төбелестерде көбіне көп осы жеңіп шығатын. Жасы бәрінен де кіші болғанмен, біздің үйде жиі болып тұратын жеңге аралық соғыстарда басқалары секілді шыңғырмай, айқайламай, үндемей ғана төбелесе беретін. Ғалия жалынның қатыны. Қарсыласы Нәзигүл. Екеуі үнемі қырқысып жүреді. Сондай бір ұрыстар кезінде Ғалиямыз үнін шығармай, табанды түрде сіресе-тіресе намысын қорғайтын. Қалған уақытта да жымын білдірместей тиесілі шаруасын жүргізе беретін. Кәкеннен алған атағы ұйғыр.
ол келген жағына байланысты қойылған болу керек. Мына сұлу келіншектің есімі Айгүл, Талдықорғанның қызы. Бұл жеңгеме ағам түгілі шалдан бастап бүкіл ауыл ғашық. Кәкең оған келген жағына байланыстырып, ұзын татар деп ат қойды. Мектебімізде араб тілінен сабақ беретін. Біздің сыныпқа да бұған тиісу сұлу гүлді жолғамен бірдей еді. Жеңгелерімді бір шыбықпен айдап, тыңдамаса сабап алатын атам осы Айгүлдің алдында бала болып қалатын. Сұлулықтың алдында зұлымдық та бас иетін. Талай көрген мына пақырыңыздың сөзіне сенсеңіз, атам бұл келіне бірде-бір ауыр сөз айтпайтын. Қабағы кіжірейіңкіреп отырған атамды осы жеңгем ғана көңілдендіретін. Тамақты қалай жасаушы еді. Мен оның қолынан шыққан палау мен лағманды еш қай жерден жеп көргем жоқ. Көре алмайтын да шығармын. Кейін ол Алматыға кетіп қалды. Адам жібергісі келмесе де, сүйікті жарына деген сағынышынан сарғайып біткен Айдархан қояр та қоймай, бір күні асыл жеңгемді Астанаға алып кетті. Айгүл Алматыға кетісімен біздің үйде дөрекі пен боқтық, салақтық пен дарақылық ене бастаған. Атам бұрынғыдай емес, көбіне көп ашудың қарагеріне мініп ап, біздерге тыным таптырмайтын болды. Кейінгі кезде келінін сағынды ма қайдам, Алматыға жиі барғыштайтын болды. Өзге келіндеріне Айгүлді үлгі етіп қоятын. Оған басқа жеңгелерім пыш-пыштап жақтырмай күбірлесе қалатын. Менің де сұлулық пен тектілікке құмар жанымды жеңгелерім түсінбей аса ұнатпаушы еді. Ал мен болсам шешемді сағынып жүргенім аздай, енді Айгүлге деген сағынышымнан зардап шеге бастадым. Міне, құрметті оқырман, бүгінгі сіздерге ұсынып отырған екі әңгімем осылайша аяқталды. Әңгіменің жалғасын тыңдағыңыз келсе, арнаға жазылып, қоңыраушаны басып қойсаңыз, менің күнбегін шығатын әңгімемді жіберіп алмай тыңдап отырасыз дегім келеді. Қазақ тілді контенттің дамуына сіз болып, біз болып үлес қосайық. Олай болса, арнаның дамуына өз үлестеріңізді қоса кетіңіздер. Ол үшін арнаға тіркеліп қоңыраушаны басып, өз пікірлеріңізді, алған әсерлеріңізді қалдыра кетсеңіз, достарыңызбен бөліссеңіз болғаны. Менің арнамда тек қана тәрбиеге, мағынаға толы ғибратты әңгімелер ғана ұсынылатын айта кеткім келеді. Келесі кездескенше хош сау болыңыздар, қымбатты менің оқырмандарым. Мен сіздерді өзімнің арнамда күтетін боламын. Саламатсыздар ма, қымбатты менің оқырмандарым. Бүгін сіздердің назарларыңызға жазушы Ақберен Елгезектің «Болмаған балалық шақ» атты әңгімесінің екінші бөлімін жалғастырып оқитын боламын. Көшедегі майдан. Екі ағайын балаларының арасындағы бақталастық, уақыт өте келе екі үй арасындағы жиі болып тұратын жанжалдарға ұласты. Үй аралық қақтығыстарға осы жолдардың авторы да еріксіз қатысатын. Жанжалдасу үйреншікті әдетке айналғандығы соншалықты, төбелесу үшін екі үйде де болмашы бір ілік іздеп отыратын. Мысалға, Орынғалидың үйінде бір жақсылық бола қалса, оған атам Кәкенді де, оның бала шағасын да әдейі шақырмайды. Бірақ оларға естірту үшін көшенің басына көтеріп хабарлап жүреді. Кәкеннің балалары мен өзіне керегі де сол. Той домалақ кішігірім ас беру біздің үйде салтанатты түрде төбелеспен ашылатын. Есімде қалғанын айта отырайын. Құдайдың бір шуақты күні біз Жалын деген ағамның баласын сүндетке отырғызатын болдық. Атам маған арнайы тапсырма берді. Менің міндетім бұл қуанышты бөлісу үшін Кәкеңнің көршісі Нәрзиляны қонаққа шақыру. Қонаққа шақырып тұрғандығымды, бірақ ауласында құлағы үнемі түрік отыратын Кәкен апамыз естуі шарт. Сонымен мен Нұрзиляның
үйіне тартам. Нұрзиданың құлағы естімейтіндігін пайдаланып, үйіне кірмей көшеден былай деп айқайлаймын. Апа, бүгін біздің үйде сүндет той. Атам сізге ішінде болсын деп шақырып жатыр. Рахмет шырағым. Сағат нешеде? Сағат 3-те, апа. 3-те деп даусымда соза түсем. Кәкеннің мені бақылап, тыңдап тұрғандығын байқай сала. Апа, ұмытып кетпеңіз, шалдың кенже ұлының баласын сүндетке отырғызамыз. Той болады, той, келіңіз, деп одан бетер айқайлаймын. Рахмет жарығым, рахмет, барам деп бізге аса сыйлы да емес қонағымыз мәз майрам боп қалады. Нұрзиданың біздің үйдегі қуаныштарға қатысу бақыты оның Кәкеңнің көршісі болғандығынан ғана бұйыратын. Өзі де неге мені соңғы кезде сонша құрметтеп, әспеттеп қалды деп тамаша болуы керек. Үйге жетісімен атама баяндама жасаймын. Атам, әлгі Кәкең естіді ме? Естіді ата, жарайсың сарбазым. Нешеде деп айттың Керең кемпірге, Нұрзидаға ғой? Сағат 3-те. Ағаларыңды жина, төбелеске сағат 2:30-да дайын болайық. Біздің осындай бұйрықтарға етіміз үйреніп кеткен. Әркім өзінің қару-жарағын дайындап, қора жақта айқайлап, арқасы қозып, аруақтанып жүреді. Атам бізді сағат 12-ден 15 минут кеткен кезде штабтың соңғы жиналысына шақырады. Өткендегідей ұйықтап тұрмай, осы жолы қимылдап қалыңдар. Айдарбек, орныңды білесің ғой. Саған таяқ өтпейтінін бәрі білет. Қайта ана нәзік болатқа жүгіре бермей, мұратты ал өзіңе. Ұқтың ба? Құп болат. Асқар, сен осы жолы Асқатпен төбелесесің. Бірден барып қолыңдағы шынжыр мен иықтан салып жібер. Сосын әрі қарай төбелес барысында көре жатарсың. Жарайды әке. Акош, тас жинап қойдың ба? Я, ата. Өткен жолғыдай ағаларыңа тиіп кетпесін, дәлдеп ататын бол. Күмәндансаң жақындап кеп лақтыр тасты. Аяқтан атуға тырыс. Көзіне тиіп кетпесін, ағызып салсаң сотталасың. Құп болады, генерал. Мен өзім ана иттердің әке-шешелерімен айқасам. Әлім жетпей жатса жан-жаққа бытырамай көмектесіңдер маған. Бұл біздің соғыс стратегиясы мен тактикамыздың соңғы рет саралап алатын кәдімгі әскери кеңесіміз. Бұл жерде атам төбелесудің кейбір іс-қимылын, айла әрекеттерін біреуді мысалға алып отырып көрсететіні тағы да бар. Кеңес аяқталған соң біздің қару-жарағымызды тексеріп алып, атам жау келгенше терлеп-тепшіп шай ішуге кетеді. Мен көрші баланы барлаушылыққа алғам. Соның қабарын күтуге көшеге шығам. Бір кезде шортигінің екі балағы желбіреп, мұрны делдиіп, айдарынан жел есіп, барлаушым жүгіріп келе жатады. Аналар үйінен шықты, келе жатыр, дайындалыңдар, деп ендіге келіп, қуанышын жасыра алмай хабарлайды. Балаға қызық керек, біз болсақ таяқ жейміз. Барлаушының хабарын мен біздің қолбасшыға баяндауға жүгірем. Осы сәтте көршілеріміз ішкен асын жерге қойып, шаруасын тастап, қызықты тамашалауға көшеге шыға бастайды. Бұл жағдай атам үшін үлкен абырой екен, осы жерде қыстыра айта кеткеніміз жөн. Екі көшенің ортасында тау болып, көң үйіліп жататын. Сол таудай үйіндінің әр жағынан бір заматта жаудың жер қайыстыратын қолы көрінеді. Үйіндіден сырғи түсіп, алдыңғы шепке қаздиған күйі, қолды бастап апамыз Кәкең келе жатады. Қасындағысы тумысынан жуастау болса да, жастайынан төбелеспен еті қатайған үлкен жездеміз Төлеуғали. Олардың артынан үйіндінің шыңынан төбелес десе, делебесі қозатын 5 қаруын бойына асынған жауынгер ұлдары түседі. Біз бұл уақытта көшеге шығып ап, ұрысқа сақадай сайдайын тұрамыз. Төбелес әдетте Кәкеңнің өзгермейтін айқайынан басталатын. Бізді неге тойыңа шақырмайсың? Ей, қуғақпас! Менен басқа кімің бар сенің, а? Әлі сүндетке отырғызайын деп жатқан оңбаған немереңнің қызығын көрмей кеткір.
Той өзіміздікі. Шақырсам да, шақырмасам да өзім білем. Білдің бе? Сайрама бет алды. Ей, қалқан құлақ неме, жан бітіпті қосаған. Мен саған көрсетейін бәлем. Осы сөзден кейін кәкең баяғы әдетінше Орынғалидың құлағына жармасып, атамды жерге тұқырта бастайды. Біз атойлап, қып-қызыл төбелеске кірісеміз де кетеміз. Кезекті бір ұрсымыз осылай басталатын. Өтірік айтып отырғам жоқ. Шалдың дұрыс жоспарлаған тактикасының арқасында біз осы жолда жеңіске жеттік. Соғыстың біздің пайдамызға шешілуіне менің де еңбегім зор. Осы жолы атқылаған тасым нысанаға дөп тиіп, қарсыластарымыздың біразын есеңгіретіп, ұрысқа жарамсыз қылды. Бұл көрініс біздің үйге лек-легімен тартылып, келіп жатқан қонақтарымыздың алдында өтіп жататын. Оған еті үйренген біздің қонақтар таңдай қақпастан үйге кіріп кете беретін. Той біткесін атам бізді гараждың алдына дастархан жайғызып жинайды. Бет аузы ісіп көгерген, бірінің тісі түсіп, екіншісінің көзі домбығып, үшіншісінің аяғы ақсап, қолы ауырып қалған майдангерлер соғыстың қорытындысын тыңдауға Розының басына жиналатын. Бүгін атам көңілді. Өзінің бір құлағы бұрыннан да қалқиып, жағы едәуір үлкейіп кеткендігіне қарамастан, қолбасшымыз маңғаз, көріктей кеудесінде жеңімпаз рухы асқақтап тұр. Бәрімізді айнала аралап, беттерімізден сүйіп, құшағына басып, «Ей, менің құлындарым, ұлдарым батыр ғой, кім бар шақ келетін менің сарбаздарыма?» деп кәнігі дала командирлері сынды бізді мақтап жүр. Біз жарақатымызды ұмытып, пыс-пыс етіп, бауырсақ пен етті ұртымызда томпаңдатып, қаужаңдап жеп отыратынбыз. Кейде Төлеуғалидың Меліс деген ағасының балалары көмекке келетін. Ондайда амал жоқ, жеңілеміз. Сол кезде атам біздің жер-жебірімізге жетіп айқайлап ұрсатын. «Өй, өңкей ыңжық неме! Неменеге состиып тұрып қалдыңдар? Ей, ұрмайсыңдар ма ана иттің балаларын?» деп өкінішін жасыра алмай шапалақпен салып өтетін. Біздің атамыз міне осындай. Міне, құрметті менің сүйікті оқырмандарым, бүгінгі әңгіме осылайша аяқталды. Егер әңгіменің жалғасын, әңгіме қалай өрбейтін білгіңіз келсе, арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойсаңыз, менің көмбегін шығарып отыратын әңгімелерімді жіберіп алмай тыңдап отырасыз дегім келеді. Олай болса, қазақ тілді контенттің дамуына сіз болып, біз болып үлес қосайық. Ол үшін арнаға тіркелу, лайк басу, достарыңызбен бөлісу, алған әсерлеріңізді пікір бөлімде қалдыру. Қайырлы күн, қымбатты менің оқырмандарым және арнамның қонақтары. Сіздердің назарларыңызға жазушы Ақберен Елгезектің «Болмаған балалық шақ» атты әңгімесінің жалғасын ұсынатын боламын. Лашын, біздің ауыл Көкталдың тұрғындары ат құмар. Ат бегілік атадан балаға даритын қасиет болғандығын түсінсе де, әркім өз қарекетінше үйінде бір-бір бәйге ат ұстайтын. Мен жасым ересектеу әрі салмағым жеңіл болғандықтан, осы ауылдағы үлкен сұранысқа ие шабандоз балалардың бірімін. Ауылдың қай қырынан қарасаңыз да, астындағы атын ала өкпе қып жарысып жүрген қара домалақтарды ұшыратасыз. Әгәрәкей арасында күнге әбден күйгендіктен шашы сарыдан қызыл түске айналған екі аяғын аттың өкпесін түсірердей тебініп шауып бара жатқан, көзі қысықтау, өзі сары бір баланы байқап қалсаңыз, ол менмін. Тоқтатам деп әуре болмаңыз. Өйткені біздің жетуге тиіс мәреміз үш қорымдағы табиғи ипподром. Сол жерде той бола қалса, ат жарыс болады. Біз соған кетіп барамыз, тағы да жарысуға. Атам мені Үржардан алып келгенде, тай атаймын деп уәде берген. Алайда уәдесінің орындалуы созылыңқырап кеткен еді. Немересі көп шал бие туса
құлынын жыл сайын кезектесіп босана беретін жеңгелерімнің балаларына атайтын. Мен түгілі, менің әкем туған бауыры болмағандықтан, пақырыңыз жылда жылқыдан шет қалушы еді. Сөйтіп жүргенде Айдарбектің бедеу биесі құлындады. Мен бұл оқиғаға арнайы баллада жазған едім. Сізді көп шаршатпай, сол өлеңімді осы жерде келтіре кетейін. Қара сөзден жалыққан шығарсыз. Лашын, баллада. Жүрген кезде келер шаққа көз тігіп, бедеу торы құлындады естідік. Еш бәйгеге ат қоспайтын әулеттің көңілінен қоңыр самал есті үміт. Хақтан мен де алғандай ем сыйлықты. Өгей атам боратады бұйрықты. Құлын жаққа көзің тиер деп маған, дәл сол күні өлердейін шүйлікті. Берсе ғой деп сол биенің құлынын, тезектерем үзілгенше жылыным. Өгей шалдың қас қабағын бағамын, тумасам да баласы боп ұлының. Сәби едім, келер күнге сенетін. Сол құлыннан басқа арманым жоқ еді. Қызғаныштан қып-қызыл боп жүрдім мен, қырсық шалдың немересі көп еді. Көңіліме тынымсыз күй бұйырды. Бағып жатам жылқы келер қиырды. Тау етегі тобылғы еді қап-қалың, елестетер шырқыраған үйірді. Құштарланған қиялымның күшімен атқа мінем. Ол елес қой, түсінем, кіп-кішкене күдігімдей кісінеп, қоңыр төбел құлын кірер түсіме. Бар мұңымнан сол қуаныш басым боп, құлынымды жүрдім жалғыз досым деп, арманымды біреу сезіп қоярдай, іштей ғана еркелетем лашын деп. Құлағы оның қалар сонда диретіп, тай боп өсті бір жарымдай жыл өтіп. Қырсық шалдан қорлықты көп көрсем де, жүруші едім лашынымды жүретіп. Өзім мініп, өзім алғаш үйретіп, жүргенімде кетті талай сүйретіп. Ондай кезде мәз болатын қырсық шал, сар сақалын егінде билетіп. Қозы бақтым, қой құрттадым ашынып. Ала жаздай серік болды лашыным. Қарашада еркіндікке жібердім, қалмасын деп, мен секілді басылып. Сол кеткеннен қоңыр төбел жоғалды, ал қырсық шал, өй әкеңнің деп алды. Әкең деуі бір жағы ғой кәпірдің, лашын үшін талай рет сабалдым. Мен де бірақ кесір едім қағынған. Ешбір жанға кесім де жоқ жағынған. Кейін білдім қоңыр тайды қырсық шал, сатқан екен көрші ауылға соғымға. Мен де іштей, өй әкеңнің деп алдым. Иә, солай қоңыр төбел жоғалды. Есесіне қоңыр дәптер ішіне жан сырымды өрнектейтін боп алдым. Бірте-бірте жырлар жаздым, тәп-тәуір. Келмес жаққа жетім жылдар кетті ауыр. Анда-санда азаптайды еске алсам, жүрегімді сол баяғы кек тауыл. Лашынамай, үні келіп құлаққа, жаңғырық боп адасады шыраққа. Ол пегасқа айналды ғой мен үшін, ақ қанатты қоңыр төбел пыраққа. Өтсе дағы есіл күн мен есіл түн, өмір бірақ керемет қой, о шіркін. Өжет болып өскеніме өкінбен, тек сол үшін қырсық шалды кешірдім. Баллададан ұққаныңыздай, соғымға сатылып кеткен менің сүйікті атымды Лашын деп атағам. Сол кезде теледидардан Лашын деген бір ақыл-теке жылқысы туралы кино көрсететін, соған ұқсастырып қойған түрім ғой. Лашын шынымен де Лашын еді. Екі құлағы қамыстай қайшыланып тұратын, маңдайында кішкене ғана төбелі бар. Күрең тайды
мен қант беріп үйретіп қойғам. Сосын тура кинодағыдай ысқырсам, маған қарай кісінеп шауып келуші еді. Мен тұмсығынан құшарлана иіскеп сүйетінмін. Лашынның бойынан сондай керемет жұпар аңқушы еді ғой. Тәңір маған сыйлаған сәйгүлікті адамдардың аш көздігі құртты. Міне, құрметті менің сүйікті оқырмандарым және арнамның қонақтары, мен бүгінгі әңгімемді осылайша тәмамдадым. Егер әңгіменің жалғасын тыңдағыңыз келсе, менің арнамнан алыстамаңыз. Ол үшін арнаға тіркеліп, қоңыраушаны қарайтып, үсе деген батырмасын басып қойсаңыз, менің күнбегін оқып отыратын әңгімемді жіберіп алмай тыңдап отырасыз. Сонымен қатар қазақ тілді арнаның дамуына өз үлесіңізді қоса кетсеңіз деген өтінішім бар. Ол үшін жоғарыда айтылғандай арнаға тіркеліңіз, лайк басыңыз, өз ойыңызды пікір бөлімінде қалдырыңыз, достарыңызбен бөліссеңіз болғаны. Сонымен қатар құрметті менің оқырмандарым, менің арнамда ғибратқа толы әңгімелердің көп екендігін айта кеткім келеді. Сонымен қатар ұмытылып бара жатырған салт дәстүр, әдет ғұрыптар туралы, жаңа өмірге деген мотивациялық қағидалар туралы әңгімелердің де көп екенін айта кеткім келеді. Мен сіздерді өзімнің арнамда күтетін болам. Келесі кездескенше хош сау болыңыздар. Баршаңызға сәлем, қымбатты менің сүйікті оқырмандарым. Сіздердің назарларыңызға жазушы Ақберен Елгезектің «Болмаған балалық шақ» атты әңгімесінің жалғасын ұсынатын боламын. Сағыныш. Сіз мені анасын сағынбайтын, жетім қозы тасбауыр деп ойлап отырсыз. Дәл осы жерде оңбай қателестіңіз. Баласын сағынбайтын ана болғанмен, анасын сағынбайтын бала болмайды. Өйткені пендесінің кеудесіне Тәңір өмірдің ұлы деймін, анасының жатырында үрлеп тірілтеді тіршіліктің ләззаты мен қиыншылдығын. Сіз алғаш рет асыл анаңыздың алтын құрсағында сезе бастайсыз. Сіз дүниеге келесіз. Алғашқы азығыңызды да анаңыздың бойынан татасыз. Құрсақта басталған ана мен баланың байланысы мәңгі үзілмейді. Ол көрінбейтін тылсым жіп секілді. Екеулеріңізді бір адам қылып байлап тастаған. Өкінішке орай, тағдыр дәлкегімен сіз анаңызды ұмытуыңыз мүмкін. Бірақ сіздің жаныңыз, қайталап айтам, сіз емес, жаныңыз анаңыздың жанымен үнемі бірге болады. Мен анамнан ажырап Шұбартауға кеткен күннен бастап, сол тылсым құдіретті байланысты жан тәніммен, баланың тап-таза тұп-тұнық жүрегімен сезіп үлгергем. Сізден несін жасырайын, түні бойы сол бір ең жақын адамымды сағынып, жастығымды түні бойы жасқа шылап шығатынмын. Сағынышым күннен күнге үдеп, кейін менің бойымнан бір секундта ажырамаған ұлы рухани депрессияға алып келді. Мен анамды сүйемін, бірақ ол маған келмеді. Әдеттегідей қойдан кеш келіп үйге келдім. Босағада біздің үйдің емес, басқа бөтен әйелдің аяқ киімі тұр. Әдемі, топлый, аппақ, шетінде әдемі гүлдің суреті бар. Біреу құлап, біреу түк тұрған қалпы әлі көз алдымнан кетпейді. Тұмсығы үшкір, ортасы жуандау болатын. Сағыныштан сарғайып жүрген санамда мама деген сөз найзағайдай жарқ ете қалып, көз алдымда мейірімді шешемнің бейнесін әкеле қалды. Ендіге үйге кірдім. Маған арқасын беріп, жеңгеммен шай ішіп, бір әйел адам отыр. Дене пошымы менің шешеме ұқсас, шашы қоңыр, бойы аласа. Шешемді көрмегелі аттай 3 жыл өтті. Сол келді, сағынған екен ғой. Шешемді жек көре бастаған өзімді кінәлап,
Мені іздемейтінін несі деп кінәлап жүрген, әй, мен де ақмақпын ғой деп қоям. Түсінікті емес пе деп ойлап тұрмын. Қалаң жібермеген оны. Оның үстіне маған келетін қаражаты да жоқ шығар. Бүгін келді ғой. Мен барлық өкпе насымды ұмыттым. Мен оған керекпін. Анам келді. Мен үшін. Ура! Мамам келді деп әлгі шәй ішіп отырған кісіні құшақтай кеттім. Бісміллә, ойбай, мынасы кім? Жібер ойбай деп шешем басқа біреу деп ойлап қалған болуы керек. Менің қолымды қайырып жатыр. Мен осындай күшті, үлкен болып өсіп кеткенімді білмейді ғой. Қазір көргенде қуанады деп, қуаныштан жұмылған көзімді ашпай еркелеп тұрмын. Әй Ғалия, мына қайның жынды неме ғой? Ақош, жібер, ойбай ұят болады. Басыңнан күн өткеннен сау ма? Деп жеңгем маған айқай салды. Мен осы кезде ғана көзімді аштым. Жүрегім дір етіп тоқтап қалды бірнеше секундқа. Сөйтсем, әлгі әйел менің шешем емес, көрші ауылда тұратын біздің құдағиымыз. Кіретін тесік табылсайшы осындайда. Сүрне қабына сыртқа атып шығып кетіп, біздің қораның артынан басталатын ұлы даланы басыма көтеріп, еңіреп қаша жөнелдім. Қорада жүрген атамның «Ей, шешек атқыр, не боп қалды?» деген сөзі құлағыма жетті. Оған да қарағам жоқ. Адамдардан, мына ауылдан, жеңгемнен, ана сары қарын құдағиымыздан, өмірден, өзімнен, бәрінен бесіп, ақырып жылап келем. Қанша қорлық көрсем де, қайтпай, қайсарланып тұрушы едім. Бұл менің адам құсап, алғашқы шер тарқатып жылаған күнім еді. Мен 16 жастағы ат жалын тартып мінетін жігітпін. Ұялғам жоқ. Өйткені жыламасам жүрегімнен ұят. Қайда барғаным, не істегенім есімде жоқ. Таңертең атам мені әкемнің моласынан тауып алыпты. Зираттың есігін ашпастан бейтке сүйеніп ұйықтап қаппын. Осы оқиғадан кейін мен анамды күтуді доғардым. Ал жүрегім сағынуды қоя алмады. Кейін ер жетіп, шешеме жолыққан кезімде ол маған ай сайын хат жазып тұрғандығын айтты. Бірақ мен ол сөзге сенгенім жоқ. Сенгім де келмейді. Себебі мен балалық шағымды ұмытқым келген. Қияли. Менің ең жақсы көретін ісім жасы күні жаңбырдың астында жүру. Одан қалды қыста жапалақтап жауып тұрған қарға сағаттап тұру еді. Осы кезде маған аппақ қар ғарыштан жауып жатқан күміс жұлдыз болып елестейтін. Ал мен ғарышқа жарықтың жылдамдығымен ұшып бара жатамын. Жаңбырда да дәл сондай күй кешуші едім. Мен көңілді бала болып өскем жоқ. Ішімдегі алапат мұңның тұтқынында жүретінмін. Елдің бәрі мен түсінбейтін. Мен керісінше оларды. Менің ауылдағы лақап атым Қияли. Иә, менің қиялымдағы дүние бөлек дүние. Ол дүниеде бәрі бар. Жердегі іске аспайтын шаруа. Ол әлемде оп-оңай іске асады. Ол әлем маған өмір сүруге кедергі келтіретін. Алайда ол әлем менің әлемім. Түстің өзін ел көргенде емес, өзімше көретінмін. Қазір де өзгеріп тұрғаным шамалы. Мен өлең жазатын болдым. Қоңыр дәптердің ішінде. Бір күні мен бір жатпақ шумақ өлең сымағымды Алматыдағы ұлан балалар газетіне жібердім. 2 айдан соң ауылға редакциядан хат келді. Қолыма алғанымда, анамнан хат алғандай қуанғанымды көрсеңіз, ашсам, ішінде қып-қысқа мәтін тұр. Айналайын Ақберен, сенің өлеңдеріңде сезім бар екен. Қиялың үлкен адамдардың қиялындай. Алайда техникасы ақсап тұрғандықтан, біз сенің жіберген өлеңдеріңді баса алмайтындығымызды хабарлаймыз. Өзіңді өзің қамшылай түс. Болашақта үлкен ақын болуыңа тілектеспіз. Сұлтан
Қалеев. Көңілім су сепкендей басылды. Мен өзіме серт бердім. Сұлтан ағама дәлелдеуге емес, қазақ поэзиясын биік деңгейге шығаруға ант іштім. Міне, сол кеудені кернеген сезіммен мен 17 жасымда Алматыға баратын автотрассада тұрмын. Әне, барша тас жақтан мені шұбартауға әкелген сары пазик келе жатыр. Мен қазір соған мініп, Алматыны бағындыруға аттанам. Міне, құрметті менің оқырмандарым, мен сіздерге бірнеше бөлімнен тұратын жазушы Ақберен Елгезектің «Болмаған балалық шақ» атты әңгімесін оқып бітірдім. Егер әңгіме ұнаса, алған әсерлеріңізді пікір бөліміне қалдыра кетіңіз. Арнаға жазылып, қоңыраушаны басып, қазақ тілді арнаның дамуына өз үлесіңізді қоса кетсеңіз деген өтінішім бар. Менің арнамда тек қана ғибратты, мағыналы әңгімелердің жарияланатынын айта кеткім келеді.